Армысыздар, Айға аспанда каналына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Менімен бірге болыңыздар. Сүйгенім бақытсыз өтуде, ұшарға қанат жоқ жетуге. Ең алғаш екеуміз кездестік шаңырақ айдыны шетінде. Сүйгенім енді қайтып оралмайды, өзгеге мұңымды айтып болам қайғы. Бақыт құс қолдан ұшып кеткеннен соң қайтадан ұясына қона алмайды. Аруым, жыламашы, халімді сұрамашы, біздерді шақырады шаңырақ гүл ағашы. Ішімнен болғаныма тосын қайғы, шын сүю деп айтады осындайды. Кездестік, амалым не, кетті мүлдем, шын ғашық бұл өмірде қосылмайды. Менің өлеңдеріммен бірге болғыларыңыз келсе, подписацияны басып, тіркеліп қойыңыздар.